Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлардағы тарихы пәнінен дәрісімізді бастаймыз. Нөмір үшінші дәріс, дәрістің тақырыбы қола дәуірі. Яғни, бұл дәрісте бізге қарастырылатын мынадай сұрақтар бар. Бірінші, қола дәуіріне жалпы шолу ерекшеліктері. Екінші, қола дәуіріндегі тайпалардың қоғамдық қатынастары. Үшінші, Андуан мәдениеті мәселесінің тарихнамасы және кезеңдерге бөлу мәселесі және төртінші қола дәуірінің ескерткіштері және шаруашылығы. Естеріңізде болса, біз өткен дәрісімізде Қазақстанның ежелгі тас дәуірін қарастырған болатынбыз. Яғни тас дәуіріндегі Қазақстан адамдардың даму сатылары, тас дәуірінің кезеңдерге бөлуі, оның ерекшеліктері, одан кейін осы тас дәуіріндегі адам алғашқы адамдар өміріндегі өзгерістер, шаруашылықтың жаңа формаларының қалыптасуы сияқты маңызды мәселелерді қарастырды. Енді бүгін бізде сол ежелгі Қазақстан дәуірінің келесі үлкен бір кезеңі қола дәуірі болып отыр. Сол қола дәуірінің жаңағы сондай сұрақтар бойынша дәрісімізді жүргіземіз. Енді жалпы қола дәуіріндегі шаруашылықта біз айтамыз, тас дәуіріне қарағанда қола дәуірі әрине дамуымен, жоғары болуымен ерекшеленеді. Енді осы шаруашылықтың дамуына әсер еткен екі үлкен бір факторды атап өтеді екен. Біріншісі ол палеометалдың игерілуі. Яғни бұрын тасты қолданатын болса, енді металдарды игеру. Бұл шаруашылықтың дамуына әсер етті. Яғни мыс пен қалайының қорытпасынан қола жасауды меңгерді. Осы қола жасауды меңгерген уақыт біздің заманымыздан бұрынғы екінші мыңжылдықтың ортасы болып сипатталады. Мыспен салыстырғандағы қоланың ескерткіштері қаттырақ болды, балқу температурасы төмен, түсінің және әдемі болуы, иілгіш болуы. Екінші өзгеріс бұл климаттық өзгеріс, яғни салқын ылғалдың орнына жылылық пен құрғақшылық келді. Бұдан кейін бұл жаңағы жағдай жаңа шаруашылықта жаңа өзгерістерге алып келді. Шаруашылықтың жаңа формалары қалыптасты осыған орай. Міне сол климаттық өзгерістер өзінің әсерін тигізген. Келесі қола дәуірінің ерекшеліктері, яғни басты ерекшеліктерін атап өтуіміз керек. Түсті металдардың өндірістік жолмен игерілуі, яғни қола металлургиясы. Екінші, ең алғашқы қоғамдық еңбек бөлінісінің жүзеге асуы, яғни мал шаруашылығының еншіліктің бөлініп шығуы. Үшінші, аталық отбасы рулық қатынастың орнауы. Төртінші, андроновтық тайпалар алғаш болып экономикалық өмірдің ортақтары, яғни көшпелі мал шаруашылығын көшуі. Яғни төртінші ерекшелік көшпелі мал шаруашылығы екен. Одан кейін келесі рулық қатынастар атанар қуатты тайпалық бірлестіктердің құрылуы. Міне осындай басты ерекшеліктері болған екен. Енді осы қола дәуіріндегі келесі бір мәселе қоғамдық қатынастары. Яғни қола дәуірінің қоғамдық қатынастарында қандай өзгерістер болды. Жаңа мен айтқан алдымда сөз болды. Яғни отбасы қауым өндіруші ұжым болды. Ол не деген сөз? Бұрын қауым болып жұмыс жасайтын болса, шаруашылықты бірге игеретін болса, енді ұжымдық еңбекте ортақ қолға болған болса, біртіндеп сол өзгеріске ұшырайды. Яғни кейінгі қола дәуірінде күшейген жекелеген отбасылар өзімен өзі болуға ұмтылды. Яғни бұл не деген сөз? Бұл шаруашылық дамып мал санының өскеннен кейін рулардың арасында билігі ру көсемдерінің қолына артық байлық игілік жинақталды. Сөйтіп олардың арасында біртіндеп жекелеген отбасылар сол жаңағы билікте көсемнің өзінің отбасы бүкіл байлық елге жинақтала бастады. Олар енді өзімен өзі болуға ұмтылды. Сол сияқты малды туысқандар арасында бөлісу жеке меншіктің қолына алып келді. Бұл отбасылық меншіктің шығуы екен. Яғни отбасылық меншік ұжымдық меншіктен отбасылық меншік пайда болды. Осындай қауым ішіндегі мал мүліктің шығуы барған сайын орнығып келе келе әлеуметтік теңсіздік шықты. Қола дәуірінің соңына қарай
жекелеген рулардың ыдырауымен жекелеген отбасылардың өлім шоғының нәтижесінде баспана да өзгереді. Яғни жеке отбасыларға арналған жаңа баспаналар салынды. Жалпы сонда қола дәуіріндегі мекендеген тұрғындарды рулық тайпалық құрылымда өмір сүрді деп айтады екенбіз. Сол сияқты осы әлеуметтік қатынастардың өзгерісіне мына көріністерді көруге тау-кен жұмыстарының көлемі өсіп, ол бұл жаңағы өндіруші шаруашылықтың дамытты, жоғары қарай дамыта түсті шаруашылықты. Бұны бұған дәлел көптеген кен орындары шықты. Сосын мынау қоныстар мен қорымдарды қазған кезде де әлеуметтік принципті дәлелдейтін дәнді заттардың кемірек шығы, бір зираттар қорында да мол шығуы. Одан кейін еңбек қару жарақтардың болуы, бұл жаңа руаралық қатыстардың болғандығын дәлелдейтін артефактілер екен. Енді осы қола дәуірінде жаңағы адамдардың діни сенімдерін айтып кететін болсақ, бұл кезде көптеген наным сенімдер бұрынғы әрі қарай жетілді, күнге отқа, жануарлар мен өсімдіктер әлеміне табынды. Көп жерлерде оған дәлел құрбандық шалу орындарының кездесуі бар. Әйгілі жақтастағы суреткер, бұның барлығы осы қола тұрғындарының көмек сенімдерін көрсетеді. Естеріңізде болса, қола дәуіріне жататын сіздер мектептегі Қазақстан тарихы пәнінен өттіңіздер. Тамғалы тас бар еді, Алматыға 70 шақырым жерде орналасқан тамғалы тас, яғни ашық аспан астындағы музей десек те болады. Яғни 5000-ға жуық петроглифтер орналасқан шатқал. Яғни осындағы суреттердің барлығы, бейнелердің барлығы сол қола дәуірі тұрғындарының сенімдерін көрсетеді. Бұл сияқты бұдан да басқа ешкі өлмес, ақсу жабағылы еңбектерде де әйгілі петроглифтер бар екен. Осы таңбалы таста да ешкі өлместе де мына құрбандық шалу орындары бар. Ол сол діни сенімдерін көрсетеді. Осы қола дәуірінде енді біз әйгілі мәдениеттерге тоқталамыз. Бірден бір мәдениет бұл андронов мәдениеті, қола дәуіріне жататын. Және Қазақстанда, орталық Қазақстанға жататын, естеріңізде болса, Ерғазы дәндібай мәдениетін айтатынбыз. Осы екі мәдениет кез келген жалпы дәуірдің кез келген археологиялық орта кез келген территорияларда археологиялық мәдениеттерді бөліп ажыратамыз ғой. Осы мәдениеттерді қалай сипаттайды екенбіз? Археологиялық мәдениетті сипаттайтын негізгі белгілері мынадай. Бірінші, мәдениет кезеңінің қаншалықты дәуірді қамтығандығын анықтаймыз. Мәдениеттің шығу тегін қалдырған ізін анықтаймыз. Халықтың материалдық жағдайын, тұрмыстық ғұрыптық салтын көрсетеді. Ол кезде кімдер мекендегенін анықтаймыз. Және мәдениеттің қай сатыда тұрғандығын, дүниетанымен қоршаған ортаға әсерін, генетикалық байланысын, көрші қауымдастықтың қарым қатынасын анықтайды екен. Сондықтан да ертең семинар барысында белгілі бір мәдениетке берілген жағдайда тапсырма ретінде берілгенде осы белгілеріне қарап сипаттауларыңыз қажет. Сонымен қола дәуіріне бізге белгілі болған андронов мәдениеті, оның алғашында жаңағы Сібірдегі Ачинск қаласының маңындағы Ачинск селосының маңында Андронова деген жерден табылды деп, оның соған байланысты Андронов мәдениеті аталғандығын айтқан ең алғаш табылған жерінен. Енді осы Андронов мәдениеті қалдырған тұрғындар қола дәуірінде мекендеді. Ерекшеліктері: жерлеу ғұрпы, мәйітті өртеген және қазылған шұңқырға немесе тас тақталардан жасалған жәшікке жерлеген. Зираттар үш үлгіде болған: тас қоршаулар, оба үйінділер түрінде. Және олардың өзі жаңағы тас қоршаулар тік бұрышты сопақша және үлгілер жүзеге дөңгелек түрде кездеседі. Және тағы бір келесі ерекшелігі: геометриялық өрнекпен әшекейленген саздан жасалған ыдыстардың кең таралуы. Және тағы бір ерекшелігі: металдың кеңінен таралуы. Осы тарих ғылымында андронов мәдениетінің шығу мәселесі жөнінде бірнеше таласты пікірлер бар. Андроновтықтардың неолит пен энеолит дәуірлері Қазақстанның солтүстік аумағы мен
Орал сырты, батыс сырдың іргелес аудандарын мекендеген табиғи там мекендеген тайпалардың табиғи дамуының нәтижесінде қалыптасқандығы туралы да зерттеушілердің бұл тұжырымы бар. Яғни енді осы Андронов мәдениетіндегі тұрғындардың шығу тегі мәселесі де бірақ әртүрлі пікірде кездеседі. Оның бірінші тобы андроновтар финно-угорлық деп келтіреді. Келесі топ ғалымдары үндіиран немесе аитекті тайпалар дейді және үшінші түркі тектес тайпалар деп келтіреді. Территориясы жаңа айтылды. Орал өзенінен бастап Енисей өзеніне дейін батыс сібір орманды алқабынан бастап памир тауларына дейінгі аралыққа тараған. Енді мына жерде қоныстарын көрсетіп отырмын. Енді осы бізде сұрақ, үшінші сұрақ осы андроид мәдениетін кезеңге бөлу мәселесі деп тұр. Көптеген ғалымдар, отандық және ресейлік ғалымдар осы андронлар мәдениетін бірнеше кезеңдерге бөлді, өзінің тұжырымдарын ұсынды. Олар ғалым Сальниковтың үш кезеңге бөлу негізінде басшылыққа алады. Сальников бөлген кезең бойынша бірінші Федоров кезеңі, біздің заманымыздан бұрын 18-17 ғасыр. Одан кейін Алакөл кезеңі, біздің заманымыздан бұрын 15-16 ғасыр, 16 ғасырлар. Және Замарай кезеңі, біздің заманымыздан бұрын 17-18 ғасырлар. Осы кезеңдерге бөлімін айналысқан мүмкін ғалымдарды көрсетіп отырмын. Дрезнов бар, Теплоуф бар, Черник, Марғұлан, және Максиманы айтуға болады. Содан кейін осылардың Саликтің бөлінуі негізінде біздің Қазақстан бойынша да әр аумақты ғалымдар бірнеше кезеңге бөлді. Мысалға Марғұланды айтып беретін болсақ, бізде білесіздер балалар, Андрон мәдениеті жалпы қола дәуірі орталық Қазақстан жақсы зерттелінді. Көптеген ескерткіштер табылды. Марғұлан сол орталық Қазақстан ескерткіштеріне үш кезеңге бөледі. Нұра, Атасой, соңғы кезең өзгеріктері екіге бөледі. Бұл жаңағы өтпелі кезең және Беғазы Бондырай кезең мәдениеті деп бөледі. Одан кейін келесі авторлар Здановичті айтуға болады және Черниковті айтып кетейік. Черников шығыс Қазақстанда қола дәуірінде үшке бөледі. Қанайды, бұл да біздің заманымызда 16-дан бастайды. Аяқталған ғасыры біздің заманымыздың 8-ші ғасыры. Қанай, Малатра, Совет, Крушников. Бұл бөлінудің барлығы балалар табылған ескерткіштердің атауымен байланысты. Одан кейін Зданович солтүстік Қазақстанды бөледі. Дамыған және соңғы деп бөліп кетеді. Ескерткіштер осы бұл кезеңдер бойынша сіздер семинарда тағы да тереңдетіп қарастырасыздар иә ма? Әр кезеңнің ерекшелігі. Соған орай осы кезеңдерге байланысты енді сол кезеңнен табылған ескерткіштер бар. Біз төртінші сұрақ ескерткіштерден шаруашылығы деген мәселеге кеттіміз. Мінекей бірнеше ескерткіштер бар, оның барлығына тоқталып жатқан уақытымыз жетпей қалады. Сондықтан негізгі басты айтып кеткім келеді, негізгі ескерткіштердің шоғырланған жері бұл орталық Қазақстан. Ол орталық Қазақстанда ерекшелігі бар. Жоғары дамыған тас архитектурасы, тұрғын үйлер, жерлеу орындарының құрылыстары өте ірі болып келеді. Тас қашаулар, тас қалаулар өнерін көрсетеді. Одан кейін оңтүстік Қазақстан мен Жетісуда қола дәуірінің өзгерістері бар, бірақ аз зерттелген. Қаратаудың солтүстік беткейінде орналасқан тау тарих қорымдан атап өтуге болады. Одан кейін келесі мына тамғалы шатқалы жаңа айтылды иә. Одан кейін мынау арал шығысындағы аралдың шығыстағы түскен деген мәселе осы қола дәуірінің ескерткіштері саналады. Шаруашылығы мәселесі түрлі кен тастармен сүйек өңдеу, яғни тау тас кенді игеру, сүйек өңдеу, екі бастан мен қола, мыс, алтын сияқты пайдалы қазбаларды игерді. Соны аймағы ретінде жезқазған, жалтыр, кішкентай кен орындарын айтамыз. Мал шаруашылығы бұрынғыдан да жетілді, көшпелі мал шаруашылығы қалыптасып дамыды, егіншілік шаруашылығы онан әрі жетілді, дәнді дақылдарды өсіруде дамыды. Мына жерде Беғаз дәнді туралы сипатталып отыр, енді ол мәдениетті ерекшелігін қарастырасыздар. Енді осы дәрісіміздің соңына қарай біз сіздерге көп сұрақтарын беріп отырмыз. Қола дәуірінде шаруашылық дамуына әсер еткен факторлар қандай? Қола дәуірінің жерлеу орындарының ерекшеліктері қандай? Қола дәуірінде қандай қоғамдық әлеуметтік өзгерістер болды?
Şarlaştığın kanday türleri damadı. Android mediyetinin yerel zendai mediyeti arasında baylanıştı kudretiniz. Niye gruplarda tural niye bilesiz? Degen siyaqlı suraqtar koyulup otur. Sonunda adibiyetleri sunuttum. Osı, osmen bizden dersimiz ayaqtaldı. Kazmin adibiyetleri götürüp vereyim. Şaqsa osmen dersimiz ayaqtaldı. Sağ olun.